Дау арылмаған Алматының атақты барахолка базарында тағы да шу шықты. Бүгін Алатау ауданы әкімдігі мен прокуратура қызметкерлері заңсыз ашылған базарды талқандауға құрал саймандармен келген. Алайда сатушылар жаппай қарсылық білдіріп, оны бұзуға мүмкіндік берген жоқ. Наразы топ алып техникаларды өртеп жіберуге оқталды. Алматылық тілшіміз Жазира Бегалы кикілжіңнен көз ашпаған базардағы текетіресті көріп келді. Бүгін 50-ге тарта сатушының жұмыс күні айқай шумен басталды. Олар базарды қиратуға келген тәртіп сақшылармен алып техникаларды көргенде саудасын тастап, нысанның бұзылуына барынша қарсылық білдіруге тырысты. Базар үшін, балашағам үшін, наным үшін, екі кредитім бар, осы базарға кейін кредит алдық. Ешкім оңып жүрген жоқ, бір 10 теңге үшін жүрміз бәріміз, шынын айтқан кезде. Бүгін базарды талқандауға келген әкімшілік пен прокуратура қызметкерлерінің жоспары тағы да жүзеге аспады. Өйткені осы жерде бір жылдан бері кәсібін дөңгелеткен саудагерлер техникаларға бензин шашты. Ашуға булығып байбалам салған сатушылар сіріңке жағып үлгермеді. Базардағы бүлікке ерлер ғана араласқан жоқ. Басында сес көрсеткен қыз келіншектердің әрекетінен сескенді ме, жүргізушілер де із суытуға тырысты. Дегенмен мұндағы сауда саттықтың өркендеуіне әкімшілік қызметкерлерінің қатысы бар деген болжам бар. Берекес кеткен базардың бастығы Рахим Идизов көпшілік алдында ақталғандай болды. Маған базар ашуға бұрынғы бөлім бастығы Харбозов Бақыт, оның орынбасары Кетпенбаев Рүстем рұқсат берді. Аумағын өздері сызып берген, біз сенің тірегің боламыз деді. Осы жерде кездесіп оларға 250 мың теңге бердім. Сатушылар бүгіннен бастап базарды күндіз түні күзетуге бекінген. Өйткені әйгілі барахолканың іргесінде бой көтерген, бұл базарда орынды жалғалу құны өзгелерге қарағанда әлде қайда арзан. Сатушылардың ай сайын орынға 20-40 мың теңгені базар иесіне төлегенін растайтын түбіртектері де бар. Сондықтан олар нысан заңсыз ашылған дегенге сенбейді. Дегенмен аудандық прокуратура базар иесінің алаяқтық әрекет үшін қылмыстық іс қозғаған. Бұл базардың бірде бір құжаттары жоқ, заңды, бұл жерде заңсыз тұр. Бұл жердің орны автокөлік тұрағы болу керек. Автокөлік тұрағы бола тұра, қалған сатушылар осы жерде жағы дүңгіршек, сауда дүңгіршектерін ашып, сауда жасап атыр. Сондықтан Алатау аудандық ішкі істер бөлімінің тергеу бөлімінен қылмыстық іс қозғалған. Сол бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Құқық қорғаушыларға базарды жабу оңайға түспейтін сияқты. Сондықтан бұл даудың немен бітетіні әзірше белгісіз болып тұр. Жазира Бегалы, Шүкрет Акшурин, 7-ші арна, Алматыдан.